Tamamdır. Bugünkü takır Evet. bunda termodinamika. Termodinamika. Yeniden dayım. Termodinamikada negizgi üç şama var. Birincisi ışkı energiya. Işkı energiya. Ona U degen harfmen belgilейді. Sizler bilesiniz, kez kelgen zat mayda molekullardan, bölçöklerden turadı. Olar retsiz kozgalısta bolat, olar bir-birimen əsirleset. Значит, ol zat kuraytın mayda bölçöklerden kinetikalık және potensiyalık energiyalar var. Olay bolatın mesela ışkı energiya deyip, zatı kuraytın mayda bölçöklerden, zatı kuraytın mayda bölçöklerden, bölçüklerden ortaşa kinetikalık және potansiyallık energiyalarının kosunusu. Bu en karapay mantıma mektepte beretin ortaşa kinetikalık және potansiyallık energiyalarının kosunusu. Kosunusu. Ana bir yıl bit bergen eken endi. Zatты құрайтын майда бөлшектердің үтір молекулалардың атомдардың және оны айналып қозғалатын элементар бөлшектердің деп жазыпты. Оның барлығы мына бір ақ сөзге кіріп кетеді де, майда бөлшектердің орташа кинетикалық және потенциалды энергияның қосындысы. Ал енді бізге керегі оның бүкіл зат емес, біз идеал газды қарастырамыз мектепте. Идеал газдың ішкі энергиясы. İdeal gazın ışkı energiyası. Ol U ten I bölüngün 2 M mu R T. Bu ideal gazın ışkı energiyasının formülası. Ağayan al. 2'nin jogarında ne tur? Ay ay. E kazakça e tur. Қаз келеміз оған. Енді қара, сендер білесіндер, зат мөлшері дегеніміз бар, ол M бөлінген mu. Заттың массасы, мөлдің масса қатынасы. Соған қатысты бетіп те қоя береді. Ағай андай деп жазбайды, бірақ ондай деп ойламаңдар. Mu R T. Енді қараңдар, Менделеев коэффициентін білесіндер. M mu R T. Onda mine jelde turganın oğruna bitip de jazıqı olad. U ten I bölüngön 2 P sonda ışkı energiya ideal gazın ışkı energiyası dese mınanın barlığı sonu ke. Erine mınan negizgisi sodan mınalar şıqat. Mınadan mınau şıqtı jene mınau şıqtı. Eğer MU'dun oğruna NU'du koysan bulay bulad. MU RT'nin oğruna PV'nı koysan mınau bulad. Sonra negizgi teңдеу de mına eki teңдеу şıqadı. Sınıp boldı mı? Mına ideal gazın ışkı energiyasının forması. Tura men mısa jazıp alındar. Endi mındağı jazıp alsaңдар сразу айттыңдар болды ағай деп. Болды ағай. Енді қараңдар. Мындағы мынау ай дегеннің ай дегеніміз бұл молекулалардың еркіндік дәрежесі деп аталады. Қысқаша еркіндік дәреже. Еркіндік дәреже. Леп белгі. Газ бір атомды болса. Енді инертті газдардың бәрі бір атомды газдар. Мысалы гелий. Аргон, криптон, қысқасы инертті газдар. Есептің шартында өздері ескертіп бір атомды газ деп айтады. Егер айтпаса просто гелий деп кетсе, сразу ойлайсыңдар бір атомды газ деп. Инертті газдар. Онда айдың орнына үшті қоясыңдар. Егер есептің шартында бір атомды газ десе, айдың орнына үшті қоясыңдар. Есептің 99-да 9% мектепте бір атомды газға беріледі.
Bunda formula mı olup? Üçte ona kalay anıqtauğa bolat bir atım deken. Esepte özü aytadı. Айтып отырмын ғой қара, есепте бір атымды газ деп айтып қояды, болмаса есепте гелий деп беріледі, аргон деп берілсе, сразу бір атымды газ. Барлығына ескертуге тырысады, бәрін де ескертеді, бірақ кей есептерде гелий деп кетсе, сразу өзің ойлауың керек, инертті газ ғой деп бір атымды газ деп жазуың керек. Мына формуланың бәрінде жаңағы айдың орнына үшті қойып шыға саласың ғой қысқасы. Үстіп жазып кете бересің ғой бағана формуланың бәрінде. Бұл бір атымды газ. Мен жоғары жағын енді өшіремін. Бәрін бірден өшірмей қойын, алар жазып отырлар уақыт алмау үшін жаза береді. Ал енді қараңдар, екі атымды газ болуы мүмкін. Бұған кейінгі кезде ғана есеп беріп жүр, әр кезде. Газ екі атымды. Мысалы, сутегі, оттегі, азот ма, көріп тұрсыздар ма? Болса, онда... Ағай, екі атымды деген индексінде тұрады ғой. Индексінде екі болып тұрады. Немесе өзі сөзбен жазып қояды. Екі атымды газ болса. Қарсыңыз, жақшаның ішінде бүйтіп жазып қояды да қараңдар. Берілгеннің ішінде. H2, 2, 10-ның минус 3 дәрежесі, килограмм, мол деп жазып қойсам, мына жерден ақ көресің, екі кете, екі атым деген ғой деп. Мынандай нәрселерді береді ғой. Түсіндіңіздер ма? Әйтпесем сөзбен ескертіп қояды, екі атымды деп. Сөзбен ескертпесе сутегі деп жақшаның ішімен жазып қойса бітті да. Түсінікті болды ғой. Онда бағанағының орнына қоямын 5 бөлінген 2. Тура бағанағы формуланың өзі просто айдың орнына үстіп 5'ten 2. Мына сонда бағана 1,5 болады. 3 деп бөлсең 1,5 болса, енді 2,5 болды. Айырмашылық. Дәл сол сияқты у тең 5 бөлінген 2 пв. Енді соңғы 3-ші бұған әлі берілген емес. Газ 3 3'ten бастап уже көп деп те айта береді. Көп атомды болса. Есепте өзі егер беріп жатса айтып қояды. Үш атымды, көп атымды деп. Үйтіп айтпа, осы уақытқа дейін берген емес та. Енді бірақ бізге сөйтеке біліп жүргеніміз жақсы болады. Болса онда айдың орнына 6 қоясың. Сонда бір атымды болса айдың орнына бағана формулада мына айлардың орнына 3-ті қоясың. Мына 3. Айдың орнына 2 атымды десе 5 қоясың мыналарға. 3 атымды немесе көп атымды десе айдың орнына 6 қоямыз. Сонда 6-ны қоятын болсаң, мына формулаң мынандай болып қалады. 3 пв. 6-ны 2-ге бөлсең 3 болып қалады да. Бұл кезде ішкі энергия 3 м мю р т немесе 3 пв болып қалады. Мына көп атымды болған жағдайда. Бір атымды болған жағдайда мына екеуіндей болады. Мінекей мына екеуіндей. Екі атымды болған жағдайда мынандай болады. Себебі айдың орнына 5 қойдың. Үш атымды болған кезде немесе көп атымды болған кезде мынандай болады. Ішкі энергияның формуласы. Ау. Сонда айдың нақты формуласы жоқ. Барлық есеп осы жағдайлармен беріледі, иә? Иә, тек қана бір атым. Оның ол өзі кейін университетке түскенде көресіңдер, түсіндіріледі. Ол қозғалыс. Еркін қозғалыс жасай алу бағытының саны ғой. Оны енді арнай формула жоқ, ол тек қана бір атымды, екі атымды, үш атымды десе, мынаны жаттау керек болды. Бір атымды десе 3, екі атымды десе 5, ары қарай бітті 6 осы. Үш ақ жағдай ғой, жаттауға болады ғой. Түсінікті ма? Енді ол қаяқтан шығатынын өзі кейін университетке түскен кезде оқығанда көрсетеді. Молекулалық физика деген пән оқисыңдар, сол кезде ол молекулалардың еркін қозғалысқа түсе алу саны ғой. Мысалы бір атымды болса x y z сондықтан 3. Екі атым болса x y z және бір мына біреу тоқтап тұрады, мына екеуі соны айналады, тағы біреу тоқтап тұрады, мына екеуі соны айналады. Сонымен санайды енді ол оны. Сендер есте сақтай саласыңдар. Енді келесі лептер қойып қойыңдар. Идеал газдың ішкі энергиясының өзгеруі. Идеал газ ішкі энергиясының өзгеруі.
ideal gazın ışık energiyası özgürede, onun formulası özgürs deyince delta deyip belgemiz. Delta ten I bölüngün 2 M mu R jahşan şimdi T2 minus T1. Sonda ışık energiyası özgürü üçün temperatura özgürü bırakın. Olmasa anan delta deyip de jazasılap etip. I bölüngün 2 M mu R delta T. Dəl sol sıyaqta I bölüngün 2 nu R T2 minus T1 yani delta O ten I bölüngün 2 nu R delta T. Mağan kereği mına olsa I bölüngün 2 delta P V. Onu kalay üstünüm kürük. Delta U osun baldar köp katilleset osu esepte. P 2 V 2 minus P 1 V 1 osu olan. Osan kitaplarında esep bar edin. Ben kaz kolumda kitabım var mıydı? Bar eken kaz mesinlerde bir yön sonu kürseteyim. Kör nese baldar şartı satın esep. Ol osundan bir 2 yıl burun kürsükün esep. Kitapların kollarında bar koy. Ya ya. Ben kaz biyetini aytamın. Sol esepte karanlaş bayarım. 200. Ben aşkayım. Takpasam körmeyelim. 267 bette aşında. Birden misalın görsettiğin sözü. 267 bettegi 74 esepte. Ben bunu açısit etem. Jazıp alınlar. Kaskar jazıp alsa. Yani mınaları oğay, yani mınalarda mektepte erden körgürüzünde mına öte silik kezizetin ərsi oğan gen osan bir misal görsetip koyayın dağıtım. Baldar köbünesi osan şata satına korşa oğandan. Keyin jıldar berber, burun bunday bermeydin et. Keyin jıldar ergezi kezis kıladı. Oldu ağay. İmenin kayesi oğay. Au? Kayesi eba. Boldun da mı öşe öbürüyüm ba? Ya. Al en karanlar. 267 bet taşındır. 267 bet nömeri 74 esep grafikte kırındır. Bılay grafik sızılgan. Nəjelde bılaydır. Kim nəjelde bılaydır? Nəjelde bete bılan grafiktir. Енді мынағы бізде P қысым. Мынағы V көлем. Мына жерге мына тұсқа сәйкес келетін P1 деп қойған. P1. Бұл бірінші нүкте. Бұл бірінші нүкте. Мынау екінші нүкте. Процесс бірден екіге қарай жүрген болай қарай. Стрелканың бағыты ол процестің бағыты. Бірінші кезі неқті тұрған кейін неқа келді. Мынаның тұсында, мен графиім сәл дұрыс болмай қалған шығар, мынаны бүйтіп қоя салайын. Мына жерде P1 бөлінген 2. Ал мынаның тұсында V1. Мынау 3 V1. Енді есептің шартында маған бітеді. Берілгені. V1-ім 4 литр дейді. 4 дейді. 4, 10-ның минус 3 дәрежесі метр куб. Физикада литрмен шығармайды. Сразу жаңағы метр куб қалдырып қойдым. Ол үшін бүйтіп жазып қойдым. V2-іміз суреттен көрініп тұр. 3 есе үлкен. Сонда қанша болады? 12 куб литр. 12. Дұрыс. 12 литр, яғни P1-ді жазып қойыпты. Қаншаға тең деген? 150 килопаскаль. 150 килопаскаль. 150 килопаскаль. Ал суреттен көрініп тұр, P2-міз қаншаға тең? Жартысы болса 75. Жартысы тең, жартысы болып тұр мінекей. Екінші нүктеге сәйкес келетіні жартысы болып тұр, яғни
Дұрыс айтып отыр. 75 оның минус 3 дәрежесі паскаль. Енді менен сұрап отыр. Ішкі энергияның өзгерісі. Есептің шартын қарасам, бір атымды деп қойған. Көрдің бе? Есіп жазып қояды. Бір атымды. Онда айдың орнына қанша қоям? 3. Енді бағанағы формула жазам. Дельта У тең 3 бөлінген 2. Жақшаның ішінде P2, V2, минус P1, V1. Қиын іштеңе жоқ. Просто көп қолданған кейін балдар осы есепті ойланып қалады. Сұнты болды ма? Болды. Орнына қоям. Дельта У тең 3 бөлінген 2. P2 дегенім 75. Мына жер плюс 3 дәреже ғой, минус деп жазып қойдым. Плюс кило ғой. Кило. 75. 10-ның 3 дәрежесі. Көбейтілген 12. 10-ның минус 3 дәрежесі. Минус 150. 10-ның 3 дәрежесі. Көбейтілген 4. 10-ның минус 3 дәрежесі. Енді мынау плюс 3 пен минус 3-тер жойылады. Қалды. Қалды. Бір жарым, үште екке бөлсем бір жарым. Жақшаның ішінде 75 көбейту 12, минус 150 көбейту 4. Тең. Бір жарым. 75-ті 12 көбейтуге салайын. 900 ағай. 75 көбейту 12, 900 болады. 900-ден 6 тастаймын, 600-ді. 300 болса. 150-ді 4-ке көбейтсең 600 болады. Yeah. Сонда 1 жарымды 300-ге көбейтсең 450 болады. Жауап 450 жүрдігін бізде А деген жауап болады екен. Сұмт болды ма? Иә. Yeah. Жаңа формулалар қалай қолдану керек екен сұмт болды ғой. Иә. Yeah. Жазып алдық. Сөйтіп соңғы леппелі қойып қойыңдарда, оның кейін екінші шамаға көшеміз. Ішкі энергия туралы есептің бәрі осындай. Бағанағыдай дайын мына формулаға келеді. У тең ай бөлінген 2 мю рт көбінесе осыған келеді. Жүрді мынаның орнына ню қойып жүру мүмкін соған келеді. Ал мынау пвмен берілетіндер сиректеседі. Соның ішінде мына біреуі осы тұр. Сұнты ма? Иә. Yeah. Оның өзінде пвмен берілетіндер кейін жылдар беріп жүр. Кейін осы үш жылдың ішінде қосылып жүр. Бұл тек қана бағанағы негізгі формуламен берілетін есеп. Үйге барғанда кітаптың ішіне қарасаңдар, сонда есептер кездеседі, бағдат қарайларымен шығарасыңдар. Қазір мен мынаны жазып алсаңдар, очистить етемін да, леппен қойып, соңғы нәрсені жазамын. Мына мына жерге сияды екен, мынаны жазып алайын, оны кейін барып өшіремін. Енді сендер өткен жолы өткенсіңдер, мен сендерге сабақ өткенмін. Температура тұрақты болып қалатын жағдай бар. Ол қандай процесс деп аталатын еді? Изотермиялық процесс. Изотермиялық процесс. Изотермиялық процесс болатын болса, ішкі энергия өзгермейді. Қоршада ішкі энергия өзгермейді. Бағана формуладан көріп тұр. Иә, иә. Үлкен 0 ғой. Қара. Қазайын. Бағана мынандай дельта У тең ай бөлінген 2 м мю. Негізгі формула осы ғой, осыдан шығады барлығы. Осыдан шығады. Т2 минус Т1 еді. Егер температура өзгермесе, екеуі бір-біріне тең болады да, бірінен бірін алсам, мынау 0 болған кейін бәрі 0-ге айналып кетеді. Сондықтан басқа сені отвлекать ету үшін басқа нәрселерді айтуы мүмкін, бірақ бас жағында изотермиялық процессте деген сөз тұрса, сразу ішкі энергия өзгермейді дейсіңдер, 0-ге тең. Ішкі энергияның өзгерісі. Ішкі энергияның өзі 0 болмайды, өзгерісі. Ішкі энергия өзгермейді. Жазып алсақ, очистить етем. Енді римский екі. Ортасынан бүйтіп жаз. Термодинамикадағы жұмыс. Термодинамикадағы жұмыс. Термодинамикадағы жұмыс екіге бөлінеді. Тура мен ұқсап етіп қой.
газдын жумусу, газдын жасайтын жумусу, сырткы күчтүн жасайтын жумусу, сырткы күч жумусу. Sonunda gazı iki nesil yazaydı. Jumustu iki nesil yazaydı. Al jalpı jumustu'n formulası mınau. Nemese? Ağay? Au? Ağay, F-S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 -
қазір сұрайтындарын біліп отырмын, қорытып берем, мынау формула қаяқтан шығатын. Немесе қара, Менделеев көпірін теңдеуінен мынаның орнына, ПВ-ның орнына бағанағыны қоюға болады. Жұмыстың үш формуласы бар. М бөлігі. Мына жерге R T2 минус T1 деген деп жаза берсем түсінікті ғой, мына дельта T дегенім ол T2 минус T1 ғой. Түсінікті ма? Дельта T деп жазады. Мынау жалпы жұмыстың формуласы. Арғы жазардың алдында мен сендерге түсіндіріп берейін, қара. Дұрыс айтты. Жұмыс дегенім ол күш пен орын ауыстыру. Дұрыс па? Күш пен орын ауыстыру. Мысал айтайын. Мынау цилиндр деп айтайын. Мынаның мына жерінде поршень деген нәрсе тұр. Поршень. Мынаның ішінде мына асты жабық, мынаның ішінде газ жүр. Мынау цилиндрдің ауданы S, мынау биіктігі айтайын H1. Сонда сендер білесіңдер, бірінші кезде көлемді табуға болады, көлемді табуға болады. Аудан мен биіктіктің көбейтіндісі көлемді біледі, мынау ішінде газдың. Кейінде мынаны үстер F деген күшпен мұждым. F деген күшпен бастым. Ол мына жерге дейін түсті деп ойлайық. Мына жерге дейін түсті деп ойлайық. Кейінгі биіктігі мынау болып қалады. Мынаны мен күштеп, мына төбеден басып, мына жерге дейін алып келдім. Газ мына жақта сығылып, мына жерге бүйтіп сығылып қалды газ. Дұрыс па? Ал енді сонда мынау қашықтық не деп аталады мынау қашықтық? Дельта H. Соншаға орын ауыстырды. Бұл орын ауыстыру. Біз анау баяғыдан білетін орын ауыстыруымыз осы. Енді соны қара. Мен мына жерде S деп отырғанның орын. Ағай, естіп тұрсыңыз. Өш таппайтын осы болып отыр ғой. Мына интернетім жөнді болмай отыр ғой. Ағай, жұмыста қалдық. Не айтып үлгердік біз? Сендер қай жерден жұмыста келдік? Жоқ, соны айтып жұмыста келдік қой. Дұрыс қой, соны жұмысты жазып отырмын ғой, мен біраз жерге дейін барып қалдым ғой, сендер бәрін орын ауыстыруға келеді қалай бағана биіктік. Болды, дұрыс қой. Енді қараңдар, сонда А дегенім F көбейтілген дельта H орын ауыстыру осы. Ал енді сендер қысым деген нәрсені білесіңдер. Қысым дегеніміз ол F бөлінген S. Мынау S аудан. Шатастырмау керек мына жақтағы S пен. Осы жерден F F дегенді табатын болсам, P көбейтілген S болады. Сонда A тең мына норма P көбейтілген S дельта H. Дельта H дегенім бағанағы H1 минус H2. Или H2 минус H1 бәрібір. Кейінгі биіктіктен бастапқы биіктік алып тастаймын. Соны қоятын болсам A тең P S H2 минус H1. Жақшаны ашып берсем, мынаны қара. S или жақшаны ішіне мынаны кіргізіп жіберсем, S H2 минус S H1. Аудан мен биіктіктің көбейтінісі бізге көлемді береді. Сонда бағанағы формула шығады. Енді мындай нәрселер. Мен осындай болып жатыр ғой, интернет деген. Шығып кетті ме сендерден де?
Ағай? Ал. Асабақ болмаған. Ал. Таңғы сабақ бол. Таңғы сабақ болады, 11-де болады. Таңғы сабақ 11. На интернет қайта-қайта лақтырып атыр. Мен бұндай жоғын кешеден басталды осы. Кешеден бағдаттаға солай өте алмаған ағай. Ондай жоғын жақсы болып атқан еді осы басталды. Қаз көрек, болмай атса кешелек қайттан қосам. Нандай, сонымен нандай болды. Жаңағы мен айтқан жазып үлгердіңдер ғой, сонда F не жерде орын ауысты аш десек, мана формула қаяқтан шыққан түсінікті болды ғой. А тең PF деген сондықтан мен бағана бірден осыдан арғай кете салайын дегенім, мен сендер сұрап қалдыңдар ғой мынау. Мынау формула. Газ термодинамикадағы жұмыстың формуласы осы. Мынаны бүйтіп те жазуға болады. P жақшаның ішінде V2 минус V1 деп жазуға болады мынау. Немесе Менделеев мынадан көріп тұр. Менделеев қандай mu r delta t. Енді газдың жұмысы мен мынау газдың жұмысы, газ жұмысы. Ал енді сыртқы күштің жұмысын шатастырмау үшін оның шекесіне штрих қойып қояды. Ол туынды емес, әшейін сыртқы күш деген сөз. Сыртқы күш жұмысы. Екеуі бір-біріне тең. Бірақ таңбалар қарама қарсы. Біреуі оң болғанда біреуі теріс болады. Осы ұмытпауымыз керек. Газдың жұмысы мен сыртқы күштің жұмысы бір-біріне тең. Штрих деген сыртқы күштің жұмысы. Бірақ біреуі плюс қойғанда біреуі минус. Енді қай кезде плюс, қай кезде минус болады? Леппел қойғанда да бет жазылар. Газ сығылса. Газдың жұмысы оң. Газ жұмысы оң, яғни А нөлден үлкен. Сыртқы күш жұмысы теріс. Яғни А штрих нөлден кіші. Ал газ А, газ сығылса дедік па? Керісінше газ ұлғайса деп жазылар. Бұл газ ұлғайса. Көлем артса деген сөз ғой. Газ ұлғайса деген сөз көлем артса. Ал енді газ сығылса, керісінше көлем кішілейсе, керісінше болады. Газ жұмысы теріс, ал сыртқы күштің жұмысы оң. Штрих бар. Сыртқы күштің жұмысы оң. Енді соңғы леп белгі көлем тұрақты болса, яғни изохоралық процесте жұмыс жасалмайды. Көлем өзгермесе, қара, көлем өзгермесе жұмыс нөлге тең. Осы ұмытпаңдар. А тең 0. Изохоралық процесте жұмыс жасалмайды. Мен жазып алдым. Яғни есте сақтайсыңдар. Қазір егер шығып кетпесе, қазір жетемін, сол кезде мен сұраймын. Бағана айтқанбыз, изотермиялық процесте мынау нөлге теңеді, изотермиялық процесте, ал изохоралық процесте мынау нөлге тең. Қазір бізге керек болады термодинамиканың заңдарында. Ағай, ана қорларда тұрған формулардың қайсысы газға екеуінде ме? Жоқ, формулада екеуінде формуласы осы ғой. Екеуінде формуласы осы. Просто айырмашылық тек қана таңбаларында.
эсептин шартында көлөм артты десе, анын мынанын алды плюс болуп турат да, эгер аштрих десең алды минус минус коюп чыгасың. Газ сыгылды десе, көлөм кичирейди десе, анын алдына минус минус коюсуң да, аштрихтин алдына плюс плюс коюсуң. Мына формула экөөнө да арналган формула. Жана тең дегенди сол үчүн жаздым го, экөө бир формула менен аныкталат деген сөз. Түшүндүңбү? Просто разницасы алдындагы таңбасында гана. Жазып алдык па? Ага, сосын тазалыктын энергиябыз мен мисалы алдын өттүк го, сол энергия эки жагдайда колдонулат, я, ар түрлүү ба? Да, даусуң эстилмей атым мынака. Жөндөп кайтадан айтпуш. Мисалы, азыр өтүп жаткан У тең деген алдыңгы өткөн энергиядан башкача го формулалар. Ия, бул бурунгу өткөн энергиябыз ол дененин энергиясы болсо, азыркы өтүп жатканбыз ичке энергия дегенибиз ичиндеги бөлшөктөрдүн энергиясы. Сондуктан сал разницасы бар. Түшүндүңбү? Осы убакка дейин өткөн кинетикалык потенциалдык энергия дегенибиз ол тутас дененин энергиясы болсо, бул ичке энергия деген сөз сонун ичиндеги бөлшөктөрдүн энергиясы. Айырмачылык соода. Түшүндүңбү? Сонун кийин формуласында өзгөчөлүк бар. Ал энди ачыш. Мынандай. Келесі, римский үш деп қойыңдар да, римский үш, ішкі энергияны өзгерту тәсілдері. Тесттің ішінде осы сұрақ бар. Ішкі энергияны өзгерту тәсілдері. Тәсілдері. Қараңдар, ішкі энергияны екі тәсілмен өзгерту болады. Бірінші, сырттан жұмыс істеу арқылы. Мысалы қараңдар, қолың далада қатты аяз кезде далада тұрып қармен ойнап ең қолың жаурап жатыр, қатты тоңып жатыр. Ол деген сөз ішкі энергиясы төмендеп кетті деген сөз. Сен оны ішкі энергияны көтеру үшін, яғни өзгерту үшін қолыңды бүйтіп ысқылайсың. Бір біріне басып тұрып ысқыласаң қолың қыза ма? Ол сонда жұмыс істеу арқылы деген сөз. Екінші, сырттан жылу беру арқылы. Ауыздан үрлейсің, ыстық ауа деп, немесе от жанып тұрған жерге апарып қолыңды жақындатып ысқылайсың. Сырттан жылу беру арқылы. Мынау айтып тұрғаным сол. Мен экран мен көріп тұрмын ба, сендер көріп тұрған жоқсың ба? Мен өзім қара. Мен қолыма қараңдар. Иә, көріп тұрсың. Қолым қатты жаураған кезде мен бүйтемін қара. Қолымды ысқыласам, қолым ысиды. Бұл жұмыс істеу деген сөз. Ал енді от жанып тұрса, отқа қолымды жақындатып бүйтетін болсам, қолым тез жылый ма? Осыны айтып тұр, мына соны математикалық, сөзбен айтқанда сырттан жұмыс істеу арқылы, сырттан жылу беру арқылы ішкі энергияны өзгертуге болады. Бұл осы айтылғанды математикалық түрде жазғанда бүйтіп жазамын. Ішкі энергияны өзгерту үшін сырттан жұмыс жасауым керек және жылу беруім керек. Осы жерден жылуды табатын болсам, дельта У минус А штрих болады. Мына жақ өткен кезде минус болып өтеді. Дұрыс па? Ал енді сендер білесіңдер, минус А штрихтің орнына нені қоюға болады? Газдың жұмысын. Мына сыртқы күштің жұмысы теріс болса, газдың жұмысы не болады? Сонда мынандай формула шығайын деп тұрмын. Бізге керегі мынау. Мынау термодинамиканың бірінші заңы деп аталады. Термодинамиканың бірінші заңы. Термодинамиканың бірінші заңы деп аталады. Деген ол жылу болды, ағай. Ағай. Иә, иә. Деген ол жылу болды. Мынау термодинамиканың бірінші заңы. Q деген жылу ғой енді өткенде, жылу мөлшері. Сендер өтіп қойдық деп айттыңдар ғой. Жылу мөлшері, иә. Иә, өтіп қойдық. Жылу мөлшері. Сонда қараңдар, термодинамиканың бірінші заңы формуласы мынау. Сөзбен айтқанда былай айтылады. Газға берілген жылу оның ішкі энергиясын өзгертуге және жұмыс жасауға жұмсалады. Газға берілген жылу
Оның ішкі энергиясын өзгертуге және жұмыс жасауға жұмсалады. Газға берілген жылу оның ішкі энергиясын өзгертуге және жұмыс жасауға жұмсалады. Газға берілген жылу оның ішкі энергиясын өзгертуге және жұмыс жасауға жұмсалады. Бірнеше мәрте қайталап айттым, жазудың қажеті жоқ. Тесттің ішінде сөзбен берілген кезде үйіп тауып аласыңдар. Мына әшін оқисыңдар ғой формула. Формула мен тұрса мынау болады. Сөзбен оқығанда газға берілген жылу оның ішкі энергиясын өзгертуге және жұмыс жасауға жұмсалады. Тесттің ішінде мынандай сұрақ жүр. Термодинамик қысқартып жаза берейін. Бірінші заңы қандай заңға жатады деді. Мен бірден жазайын. Термодинамиканың бірінші заңы жылулық. Жауабы мынау. Жылулық құбылыстар үшін энергияның сақталу және айналу заңы. Осыған жатады. Қараңдар. Энергияның сақталу және айналу заңы бүйтіп айтылатын еді. Энергия жоқтан бар болмайды, бары үстісі жоғалмайды. Ол бір түрден екінші түрге ауысады деп айтатын еді. Естеріңде ме? Энергия жоқтан бар болмайды, бары үстісі жоғалмайды. Ол бір түрден екінші түрге ауысады. Мынау соны айтып тұрмын, бүйтіп тұр. Газға берілген жылу үстісі жоғалған жоқ. Ол оның ішкі энергиясын өзгертуге және жұмыс жасауға айналып кетті. Сонда мынау формуланы жылулық құбылыстар үшін энергияны сақталу және айналу заңы деп айта береміз. Түсінікті болды ма? Өшіріңді. Иә. Yeah. Кесте жазып алдым, мен өшіріп. Қазір жазып алайын. Кейін видеосында тастаймыз ғой, видеодан да көріп аласыңдар онша мұнша жерін. Қазір мен 10 жарымда шығып кетуім керек, 11-ден аяқта сабағым бар. Курста сағат 7 тез-тез үлгергенше. Ал енді қараңдар. Ағай, болды ма? Енді бірінші жағдай T констант. Қандай процесс? Изотермиялық процесс. Маған айттым, жаңа үшеуінің ішінде қайсысы нөл болатын еді? Ішкі энергия өзгерісі. Ішкі энергияны жазып қойсын, жалпы формуламыз мынау еді. Термодинамиканың бірінші заңы мынау еді. Көріп тұрсыңдар ба? Соның ішіндегі дельта у нөлге тең. Изотермиялық, бағана жаздырған, изотермиялық процесте ішкі энергия өзгермейді деген. Онда мынандай болып қалады. Q тең A болып қалады. Мынау изотермиялық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы деп оқылады. Изотермиялық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы. Мінекей, себеп мынау нөлге тең. Газға берілген жылу тек жұмыс жасауға жұмсалады. Екінші, көлем тұрақты. Изохоралық процесс. Жұмыс нөлге тең болады. Әрине, бағын айтқанымыз жұмыс жасалмайды дегеніміз А тең нөл. Бұндай кезде Q тең дельта У болып қалады. Себебі мына жерде мынау нөл болып қалды. Бұны изохоралық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы деп айтамыз. Енді үшінші. Мен қарап, мына үш шаманың кезек-кезек нөлге теңестіріп отырмын. Изотермияда мынау нөл, изохорада мынау нөл, енді Q нөлге тең. Q нөлге тең. Жылудан оқшауланған, жылу алмаспайтын деген сөз. Жылудан оқшауланған, жылудан оқшауланған, яғни жылу алмаспайтын, иә, жылу алмаспайтын жүйеде жүйеде өтетін процесс
asıl stopu batırıp ötetin proses set kayta-kayta ölçüp keş bastap koyduk ko. Adiabatalık деп аталады. Adiabatalık proses. Енді Q тең 0 болатын болса, Q тең 0 болатын болса, мынау бағанағы негізгі формуламыздан delta U тең минус A болады. Немесе delta U тең A штрих. A штрих деген сыртқы күштің жұмысы, A деген газдың жұмысы. Мынау адиабаталық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы. Адиабаталық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы. Жазып алыңдар. Адиабаталық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы. Адиабаталық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңы. Çattağı görüp, üyde var bolsın, çattasınlar, kiyin kitapta açısınlar, işine osınlay suraklar ketebilir. Kayışın, esip, azak, negizisi osınlay suraklar. Formulanı soraydı. Adiabatalık proseste termodinamika bir zağın deyip, mınanın belgesin. İzoforalık proseste... Al, bolsaq, bolsaq, törtüncü de koyunlar da, kısım turaqtı. Kanday proses edi? İzo... İzobara. Baralık prosesi. İzobaralık proses. İzobaralık proses. Termodinamikanın birinci zanı sol günde kaladı. Özgermeydi. Orındaladı. Sol günde orındaladı. Yani özgermeyi orındaladı. Yani Q ten delta U plus A. Termodinamikanın bir zanı izobaralık proseste dese özgermey osı günde kaladı. Buna izobaralık proses için termodinamikanın birinci zanı. Endi bir dep koydu astına gaz bir atımda. İzobaralık proses. Bärin bilesiñdär. Delta U'muz bir atımda bolsa kança bolat ne? 3/2 2/3. Nanday eda. Al jumusumuz bağın aytqam ol aşin mu nemese bitte salay mu degen orna nu dep jazı salay. Nu RT. Nu RT. A. Nu R delta ta. Endi ikiyon qossam bir-birine. Sonda Q çıqadı. Qossam ortak bölümlerim 2'den birim. Sonda 5 kayın alıp kutatı. Bir atımlı gazda izobaralık proseste jılu mülçörü dese formula osı olab. Bir atımlı gazda izobaralık proseste jılu mülçörü dese mınau formula olab. Nekeun koskandan şıgadı. Endi sonda delta U'da Q'a bölsem, yani mına 3'ten 2'ni 5'ten 2'ye bölsem, kalan bari kıskarıp kutat da 3'te 5'ke bölüm, 2'men 2 kıskarat, 0,6 olup şıgadı. Yani delta U ten 0,6 Q. Bu degen söz, izobaralık bir atımlı gaz, bir atımlı izobara, belgen jılıudun 60% işken energiyanı özgertüge jumsaladı. Özgertedi. Kança payızı kaldı endi? 40%. 40% jumış jasauğa jumsaladı.
Мысалы, мынандай тұр. Газға 1000 жол жылу берілді деген есеп бар үйге барғанда. Изобара деп болған бір атымды деген. Менен сұрайды, бір вариантта ішкі энергияның өзгерісін деп сұрайды. Қалай ойлайсыздар, қанша болады? Әрине. Сонда 60%-ы? Иә, 60%. Мына формуланы бекерден-бекер жазып отқан жоқ, осыдан қоюым керек болды. Ал енді бір вариантта жұмысты сұрайды. Иә. Не болады? 40%. 400. Мен жазып алдым, тез. Енді бір екі нәрсені айтып үлгерейін, мен қазір уақытым болып қалды. Evet, buldum ağay. Bulsak. Tamam. Açistit yetibasak. Yeni karanlar. Yek atımdı gaz. İzovara. Tura janağda kortulup kete biret. Delta oğumuz yek atımdı gazla kandı bulat ne? Osta bisti koyasın da ya. Ya. Yeni A degeniz kandı yedi. Мынандай еді. Екеуін қосамын. Екеуін қосатын болсам, мынаған 2-ден берсем, 2-мен 5 қосылады да 7 болады уже. Көрдіңдер ме? Көп балдар айтады, ағай, бір атымды да, үшеуді де, екі атымды да, бес дейді. Ол ішкі энергия, ал жылуды сәл басқаша болады. Жылуына болады. Осындай есептер бар үйде. Осыға салып шығаруым керек. Енді жаңағыдай мына жерден қатынасын алатын болсам, мен бірден жаза берейін, 0.71. 71% ішкі энергияны өзгертеді. Сонда ар шетінде 29% қалады жылу беру. 28%. Үшінші, 3 немесе көп атымды. Изобара. Міндетті түрде осы екі сөз тұру керек. Бағын айтқанымыз, мынау 3-ке тең дегеніміз. Мынау А-ның өзі әшейін. Екеуін қоссам қанша болайын деп тұр? 6 болса. 4 қой. 3-ке мынаның алдында 1 бар. Дұрыс па? Иә. Мынауың 3.5 болды, енді мынау 4 болды да. Енді мынаны 3-ті 4-ке бөлсем қанша болады? 0.75. 0.75. Сонда бұндай кезде 75% ішкі энергияны өзгертеді. 25% жұмыс жасауға жұмсалады. 25% жұмыс жасайды. Мен осы үш нәрсе. Мына екеуіне әлі есеп берілген емес. Тек бағана ғана 60% бен 40%-ға есеп берілген. Неше айына беріліп қалса, мына қосымша сендерге материалдар. Түсінді ма? Иә. Соңғы айтатын нәрсе қалды. Мынаны тез жазып алыңдар. Скринде басып болды. Ал енді соңғы нәрсе есеп графикпен берілсе. Есеп графикпен берілсе. Мынандай болады. График астында қаудан, график астында дағы аудан сол жұмысқа тең. Осыны ұмытпаңдар. Мысалы былай берілді. П мынаяғы В бит қаған дейік. Мынау 2 литр, мынау 6 литр. Мына жері мысалы 150 kilopascal. Енді менен жұмысты сұраса, мынаның астындағы ауданды тапсам, сол жұмыс бола салады. Мынаның астындағы аудан, сол жұмыс. Мына қандай фигура пайда болды? Төрт бұрыш. Тік төрт бұрыш па? Онда мынаны көбейтсем, бәрің білесіңдер, А көбейтілген Б бізге ауданды береді. А деген 150 болып тұр. 150 кило.
Al yani buna alttan üçte alalım hocam ben bana. Alttan ekin alalım. Ne var alt koy. Buna ana, buna kan köbüytem değil mi? Tört bulat da ya ya ya. Ha, sonunda tört, litre olsa minus üçke köbüytem kurup. Sınıf oldu mu? Sonunda buna memnun etti de. 150'de tört köysin, 600 joule dediğin şıras aldı. Sonunda esep grafikten belirgen kezde, cümüs tabu üçün sonun aslında audanmen tabu olad. Olmasa mınanday universal formula. Kazmanca aytasılayın, olmasa mınanday universal formula var, mınamen de şarkı olad. 4 buruşma, 3 buruşma, trapeziyeme, bärine ortak audanın formulası mı? Mesal bizdiñ jağdayımızda P1'imiz 0, bastalgan jeri 0, P2'imiz 150. Kaz turanan kayttan şartırın. P1'imiz 2, 10'un minus 3 derecesi. V2'imiz 6, 10'un minus 3 derecesi metr kub. Barlığı mına formulağa salsam bağınağı şığadı. 0 qosılğan 150 bölü 2 10'un 3 derecesi köbeytu 6 minus 2 10'un minus 3 derecesini jaqşan satına şığardım. Ten 150 bölü 2 köbeytu 4. Sonday boldı mı? Ya. 6'dan 2'ni aldım 4 oldu. Mine yani kettim de kaç yerde bağıramdan dursa hesaplamadık ba. 6'dan 4'tü aldık mı 150'ye köbeyttik 600 oldu. Mine yerde ben kaysını dursa almay oturum. Mende P1'imde 0 emesek mi mına? P1'imde P2'imde mına koy. P1'imde 150 eken koy. Mana kölem mine aqtan bu mına. P1'imde 150, P2'imde 150. Ya ya ya. Sonuqtan men mine yerde asığı bat karmaya getirdim. Grafikte kararsak ne demeyim? Buna. Birinci nüktemde de mınav, ikinci nüktemde de mınav. Mınav da 150. Onun 3 derecesi. Onda bir nezirge 150 de 150 koyamın. 150 onun 3 derecesi kosulgan 150 onun 3 derecesi. Mınavın buladı 300 buladı. 300 bölü 2 köbeytu 4. Mana men mana qısqartda 2 qaldı. 300-ni 2 qoysin. Mana o formulanı unutmasan, mana universal formula. Audanğa qaramay bu ayaq taba berib qoyulad. Al eger unutmasan, lajoq nenin astındağı audan tapasınlar. Al, bugünkü taqırıp osı men. Ay, YouTube audan bilmeyaq. Al. Audan demeyaq. Pa delta v'ga salsak bol demes pa ya? Durus koy. Endi testin içinde mınanday sorak bar da sol üçin jazdırdım. Mına matematikalık täsil audan men tabatta testin içinde bit bolgan. Pv grafigi berilgen awışça surakta pv grafigi berilgen grafiktin astındagı dep suret sap bolganda iştirikdalgan audan kanday şamanı beret dep koygan jılu mölçeri içki energiya jumus degen sonda jumus degen belgisidir. Sonuçta sol üçün berip oturum. Ağay ağay. Esepte bit koyam. Mine ha p bergen, mine ha v bergen de bit koyanda, bit ne jer strik tap koyanda, grafikte p v grafigindegi grafik astındagı strikdalgan audan kanday şamanı beret degende ichki energiya, jılуу әрдеген жазылсаң, сонда жумус дегенди белгисиздер. Түшүндү ғой? Ой. Динамикада екінші заң бар еді ғой, екінші заңы бар еді. Екінші заңы ол мектепте өтілмейді, тек қана сөзбен айтылады, ол былай айтылады. Қоршаған ортада ешқандай өзгеріс болмаған жағдайда жылу ыстық денеден салқын денеге беріледі, ал салқын денеден ыстық денеге қайтпайды дейді. Ол әшін ауызша сөзбен айтылған нәрсе, бірақ ол мектепте айтылмайды. Мектепте термодинамиканың екінші заңы. Ағай бізге қайтымсыздық процесі үйретті ғой. Ау. Қайтымсыздық процесі. Қайтымсыздық процесі. Мен керек жерлерін бәрін айтып отырмын. Енді қайтымсыз процесс мынандай. Табиғаттағы процестердің басым көпшілігі бір бағытта өзінен өтеді де, кері бағытта қайтпайды. Мысалы, мына жерде тұрған шарикті домалатып жүрсем, мына жаққа барып тоқтайды. Ал еш уақытта өзінен өзі былай қарай бармайды. Осыны қайтымсыз процесс дейді. Сол сияқты жылулық процестерде де қайтымсыз бар. Мысалы, кесені толтырып ыстық
sorpanı kıyıp alıp geldin de koyup koydun. Sitibin bir ülke kalıp da sen soğan ketip kaldın da kayıttan gelsen suup kalan. Bu özünün özü ötetin proses. Jılu korşağın ortağa ketip kalan. Yendi sen jıluğa kayıt deyip kança jalınsağın da buna kayıttan ısımaydı. Bar gazga var ısıtmasan. Osını kayıtınsız proses deyip nemese termodinamikanın birinci, ekinci zağı deyip. Ol bılay aytıladı. Korşağın ortada özgeris bolmağan jağdayda ıstık deneden salkın denege jılu ketedi, al salkın deneden ıstık denege jılu kayıtpaydı. Osı termodinamikanın негизи термодинамиканын экинчи заңы сәл одан күрделі формуламен беріледі. Энтропия деген нәрсе бар. Сондықтан мектепте ондай күрделі натурал логарифммен шығаратын нәрсені өтпейтіндіктен мектепте ішін анықтама күйінде бере салған. Оны Клаузис теоремасы деп айтады. Мен видеодан көріп алып жазып аласыңдар. Сонда термодинамиканың екінші заңы деп жазып қойсаң болады. Немесе Клаузиус теоремасы, Клаузиус. Ол былай айтылады. Теоремасы былай айтылады. Қоршаған ортада өзгеріс болмаған жағдайда ыстық денеден салқын денеге жылу беріледі, ал салқын денеден ыстық денеге жылу қайтпайды. Бұл қайтымсыз процесс. Болды осы термодинамиканың екі заңы деп мектепте айта салады. Шын мәнінде термодинамиканың екі заңы ол күрделі заң. Ол мектепте өтілмейді. Түсінді ғой? Керек. Сау болыңыз. Ал жақсы. Мен аны аяқ барып үлгеруім керек. Сау болыңыз. Жақсы. Сау болыңыз.